Жастар арасындағы қылмыстың алдын алу үшін ауданымызда қыруар жұмыстар жүргізіліп жатыр. Әсіресе бұл тұрғыда аудандық жастар орталығы өте белсенді. Әр аптаның сәрсенбі, сейсенбі күндері рейдтік шара міндетті түрде ұйымдастырылады. Нәтижесі де жоқ емес. Беймезгіл уақытта жүретін балдардың саны бұрынғыдан әлдеқайда азайған. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатады. Бұдан бір жыл бұрын рейдтік шараға шыққандардың көлігіне жасөспірімдер сыймай қалатын. Себебі беймезгіл уақытта жүретін балалардың саны көп болатын. Жиі ұйымдастырылған шараның арқасында бүгінде түнгі уақытта жүретін балалар некен саяқ, тіпті жоқтың қасы. Рейдтік шараға шығамыз, құқық бұзушылық болған кезде анықтап, оны жою керек. Қылмыстың алдын алу керек. Сол үшін әрбір ұсталған құқық бұзушылықты Сарыағаш аудандық ішкі істер басқармасына жеткіземіз. Жастар орталығы аудандық ішкі саясат бөлімі және полиция қызметкерлерінің қатысуымен өткен бұл аптадағы рейдтік шарада түнгі мезгілде жүрген 2 бала анықталды. Онда да екеуі де Сарыағаш өңірінен емес, бірі Шардара, ал енді бірі Қазығұрт ауданының балалары. Жасұлан Әлібеков, Нұрсұлтан Исаев, Сәт теле арнасының жаңалықтар қызметі.